Баршаңызға сәлем! Енді Alipay-ға пароль тіркейтін боламыз. Оны міндетті түрде жаттап алыңыздар, бір жерге жазып алыңыздар, ұмытып кетпеу үшін. Настройкамызға кіреміз, біріншісін басамыз, төртіншісін басамыз, екіншісін басамыз, көк кнопкамызды басамыз. Set now. Енді мына жерге парольді ойлап табатын боламыз. Ұмыт қалмас үшін пароліңізді бір жерге міндетті түрде жазып алыңыз. Паролімізді жаздық, Next-ті басамыз. Бұл жерде Enable now дейміз де, Face ID-ді өтеміз. Көк кнопкамызды басамыз. Барлық тіркеуімізді жасадық. Енді қорықпай Alipay арқылы төлем жасасаңыздар болады.